Bulunuz mu? Bulunuz. Bol buldum ama. Bunda durum. Yani tansamız var hizmet kolikten? Tansa yok. Yani sizden de bu özümüzün gражданинин бите билинде сиздин данныйыңыз тансын болом. Не үчүн? Не үчүн жок айтам? Айткым келмейт. Айткым келмей тур. Айткыңыз келмей тур. Иә. Осы отурс ба деп көрөсүңбү өзүңүз? Ассалому алейкум курметтүү окурмандар. Мына жерде Алихан баурумуздун бул полицияга келип отурган, не үчүн келип отурганын түшүндүрүп өтөйүн. Биринчиден бул полиция көлүк куралы, полиция кызматкери, подполковник. Бул күңгүрттөргөн көлүк куралында жолаушы ретинде келип түштү жанынан. Көлүк куралынан күңгүрттөлгөн. Водителге эскертпеди, мынаун сенин Казакстан Республикасынын ичинде заңсыз деп. Эгер заңсыз болатын болса, нормаларына дұрыс болмаса да, түсіндірмеді. Қазір Данияр Мейірхан келіп, бүкіл күңгірттеу көлік құралдарымен, күңгірттелген көлік құралдарымен күресіп жатыр ғой. Иә, Данияр Мейірхан осындай полиция қызметкерлерімен күресу керек та. Алдымен тәртіп сақшысы өзінің тәртібін реттеу керек. Сөйтіп халықтан сол тәртіпті талап ету керек. Негізі МВД-нің ұстабы сол да. Бізде қалай? Қанша полицейлерді білем, тонировкамен жүреді, пердемен жүреді, шторкамен жүреді. Күңгірттелген бағана бор дей ма, мор дей ма, сондаймен жүреді да, бірақ халықтың артынан қуып жүріп, штрафын салып, әрине қызметтік көлік құралымен жүреді. Өзінің жеке көлік құралымен жұмыс істей алмайды ғой. Өзінің жеке көлік құралымен полктың алдына келеді, ДВД-ның алдына келіп, парковкаға қояды, домдардың арасына тығып қояды. Тонировкасы бар көлік құралдарын. Оның талайын білеміз біз. Талайын білеміз. Полицияларға рұқсат, халыққа рұқсат емес деген сөз шығады да. Енді соны талап етіп жатырса, анау қызметтік куәлігін көрсетпей, кішкене доқ қылып, әртүрлі нәрсеге провоцировать етіп Алихан бауырымызды. Сондай бір іс-әрекеттер болып жатыр. Мен танысын келіп жатсыз, мен жұмысқа келіп жатсыз, уәжім келіп жатсыз. Енді мен білу керекпін ғой, кім адам уәжім беріп жатқанын, не уәж болып жатыр. Мен сізбен танысқаннан кейін айтамын ғой. Бір нәрсе айтайын. Мені үйтіп ана соткамен түсіріп жатырмын, қорқытып, мен одан қорықпаймын. А, сіз үйтіп ойламаңыз, ол психо. Мен сөйтіп ойлап тұрмын да. Ол психология жаман негізі бар ғой. Сөйтіп ойлап тұрмын. Сіз үйтіп ойламаңыз. Онымен одан қорықпаймын. Айтайын. Е, қорықпай ақ қойыңыз. Иә, иә. YouTube'dan şahıs koy. Ne, hizmet kolikten tanış verik. Siz kim, siz mi dedi, siz tanısın bir kim bulasınız? Ali Bolat isim. Ben Kuanş Bolat isim. Мен Қазақстан азаматы мұ ғой. Менде қызметтік куәлік жоқ та көрсетейін десем. Сіз полиция қызметкерісіз. Қызмет куәлікпен деп. Мына кісі біледі, мен полиция қызметкерімін. Мына кісі біледі, мен полиция. Мына подполковниктің айтуы дұрыс па сіздерге сұрақ? Яғни қызметтік куәлігін көрсетпесе болады екен, қасындағылар оны полиция деп таныса болды. Қасындағылар иә, бұл подполковник, бұл полиция, бұл ДВД-ның ішінде істейді немесе МВД-да істейді немесе РУВД-да істейді деп айтса болды екен. Заңымыз қайда қалды? Ішкі істер органдары туралы заңы қайда қалды? 19-шы бөлімі, 5-ші тармағы қайда қалды? Оған амал жасамай ма сонда полиция қызметкері? Сіздер қалай ойлайсыздар? Менің сараптап отырғаным дұрыс па әлде қате ма? Ондай болатын болса ана Алматыда кеше жақында ұсталды ғой полицейский көлік құралы, бәрін сәндеп қойған, полицейский номер тағып алған, өтірік нелер істеп алған, соған қазір қылмыстық іс ашылып, жеке тұлға ана формалар киіп алған, қазір қылмыстық іс ашылып, соты әлі аяқталмады ғой. Сіздер қалай ойлайсыздар оны? Онда сүйте беретін болса бәріне сене береміз ба? Қасындағы үш адам растаса, бұл полиция десе болды ма? Қызметтік куәлігімен танысуға бізде құқық жоқ па сонда? Әлде біздің құқықтарымыз шектеліп жатыр ма? Мынау сіз осы жерде тұрасыз ба, осы территорияда? Жоқ жоқ жоқ, бұл территория тұрмаймын. Мына тағы сұрақ, онда сіз осы территорияны танымасаңыз, осы оконный пунктқа не үшін келдіңіз? Уәжіңіз болмаса, мына участковый қызметкерлер осы жақта тұр, дұрыс па? Участковый қызметкерлер тұр. Олар уәжімді бірінші осы кісілерді. Мен тексеруші боламын. Мен бұл именно сізге қатысы бар ғой енді. Тыңдаңызшы. Мен осы кісілердің жұмыстарын тексеремін, дұрыс па? Иә, ол дұрыс. Мен тексере бастағанда қалай болды? Сіз келдіңіз, дұрыс па? Мына сотканы түсіріп, естіп дұрыс па? Мен сізге айттым, түсіре беріңіз. Бірақ мен қарсы боламын, ол интернетке жіберген. Дұрыс па? Арыз шағым жазсаңыз болады ғой. Жоқ, тыңдаңызшы, мен сізге айтып отырмын, арыз шағымды білемін ғой жаңа. Арыз шағым сіз өзіңіз жазасыз ба? Сіз маған келіп отырсыз ғой, уәжіңізді айтыңызшы. Сіз МПС-сіз ба өзі кім? Жоқ, мен МПС емеспін. Қандай должность, қандай қызмет? Замначальник. Замначальник қандай? Оқу. Замначальник оқу ДП городта Шымкент. Дорожно-патрульная полиция ма қалай сонда ДП?
Кем боласыз? 19-да 5-ші бұйрыққа сай Қазақстан азаматына кез келген полиция қызметкері көрсетуге міндетті. Мен білім көп тұр сізді. Кім боласыз? Менде білім көп тұр ғой. Али бола дейсің, қоғам белсендісің осы Шымкент қаласында. Мен сөйлесіп отырмын. Серік Али болды. Жоқ, а демеңші. Үйтіп айтпаш. Аха, не жүрді? Айтасың ғой енді. Не керек сізге? Айтыңызшы, айтайыншы маған. Даны енді маған айтсаңшы. Енімді айтайын ба, нені айтайын? Енімді айтайын ба? Даны фамилия бойынша айтсаңшы, жыл туған, кім боласыз? Не үшін қандай уәжіңіз бар айтсаңызшы. Мен осында қазір сіз қазір бәлбом қазір не заявление жазамын дейсіз, не өтініш бар дейсіз, дұрыс па? Біз білу керекпіз ғой кім екенін. Иә, көрсетемін ба қағазда? Көрсетсеңізші. Группа шақырамыз, арыз жазамын. Жазыңыз. Сіздің енді кімге жазамын? Кімге жазамын? Қуаныш деген жігітке деп па? Мана участковыйлар тұр осы жерде. Мен ашам қабылдамаймын қазір. Жоқ. Проверь, мен қазір. Дұрыс қой, сіздің аты жөніңізді көрсетуім керек қой. Әліге қыз досыңызды көрсетіп. Әлі ма? Мақтадыңыз ғой. Мен қазір шыны керек уақытым аз. Тағыз. Мен барып ары қарай тексеру керекпін бүкіл гарнизон жұмысын. Жаңа Хондаймен барасыз ба? А? Хондаймен барасыз ба? Жоқ, жоқ, Хондай барып. Хондайыңыз қашып кетті ғой. Хондаймен бармаймын. Білмеймін, қашып кетті ма, не істеп едім, осы жерде отырмын. Хондаймен бармаймын енді. Полиция қызметкерлері тонировкамен келіпті, сөйтіп тонировкасын жартысын жыртты да қашты. Дұрыс па ол? Полиция қызметкерлерінің сондай іс әрекеті. Полиция қызметкерлері, мен келдім, осы жерде отырмын, сіз мені түсіріп жатырсыз. Вот мен аяқтап мына жігіттердің жұмыстарын тексердім болды. Уәжіңіз бар ма айтыңыз, болмаса мен кете берейін. Енді уәжім бар ғой қызметтік көлікпен танысайық та. Сол ақ уәжім? Жоқ жоқ, уәжімді одан кейін айтамын. Қызметтік көлікпен танысайық, одан кейін айтамын. Ана не ғой? Сен маған көрсетсең, мен саған көрсетсем ойын болып отыр ғой. Жоқ жоқ, ешқандай ойын емес. Не? Сіз көрсетсеңізші, сіз мен заңнан тыс ешнәрсе айтып отқан жоқпын. Менде заңсыз ештеңе айтып отырсыз, көрсетсем менде білім көп тұр ғой, кім сіз? Кім боласыз? Немді көрсетейін? Удостоверениемді көрсетейін бе? Жоқ, фамилия бойынша айтсаңызшы, кім боласыз? Серік Али Нұрмұханович. Фамилия Серік қой. Иә. Али Нұрман, қай жылғысыз? 95-мін. 95-сіз ба? Светалимов Қуаныш Ермаханұлы. 1983 жылы. Қай күн, қай не? Оны кешіріңіз, оны айта алмаймын мен. Сотрудник полиции, подполковник. Жылыңыз маған түк қажеті жоқ. Қызметтік куәлік деп жатырмын ғой сол үшін. Ол жылыңыз, күніңіз маған түк қажеті жоқ қой. Қажет болса не үшін сұрап отырсыз? Мен сіздің қызметтік куәлікпен фамилия имя отчествоңызды толығымен оқиын деп жатырмын. Сізді куәландыратын қызметтік куәлік бар ғой, қызметкер деп куәландырады ғой, соны оқиын деп жатырмын. Ол не үшін сізге? Мен түсінбедім, ол не үшін сізге? Чтобы арыз жазуға, Дәлбековке жазуға, арыз, түсінесіз ба? УСБ-ға жазуға, сол арыз жазуға көрейін деп жатырмын. Не мәселе сіз жазайын деп отырсыз? Айтамын ғой қазір. Айтсаңызшы. Онысы айтып жатырмын, тонировкамен келдіңіздер. Мен келдім. Иә, сіз келдіңіз. Мен машинамен. Иә, сіз айттыңыз ғой, біздің маған келген машина дедіңіз. Ол менің машинам деп айтпаймын мен сізге. Қай жерде сіз кімнің машинасы? Сіз реагировать етпейсіз ба сол тонировкамен жүргенге? Кез келген полиция қызметкері тыңдаңыз. Даже Дәлбек болса да. Қолмен шошатпаңыз. Қолмен шошып. Сіз тыңдай білсеңізші. Сіз тыңдай білсеңізші. Сіз сұрадыңыз ба, тыңдай біліңіз. Хорошо. Түсінесіз ба? Тыңдай. Оны түсінесіз ба деп айтпаңызшы маған. Кез келген полиция қызметкері әкімшілік құқық бұзушылық болсын, қылмыстық құқық бұзушылық болсын, бірінші очередьте реагировать ету керек. Сіз келген автокөлік, сіз мініп келген, сіздіңге тиесілі емес шығар мүмкін. Сіз келген автокөліктен тонировка анықталды. Түсінесіз ба? Айтамыз. Иә, бірінші заңсыздық. Түсінесіз ба? Дальше. Қызметтік көлікпен танысайын да енді. Болды ма? Иә, болды. Танысайын да. Жақсы. Көрсетпейсіз ба сол күйі? Мен сізге представить еттім ғой, болды. Қайтып представить еттіңіз? Ауызбен ба? Ауызша. Жетпеймін ғой сізге. А? Жетпей тұр ма сізге? А, форма киіп тұрғанда мен де сатып алып келе салайын ба? Кие қойыңыз. Сол үшін сіздің фамилия данный сұрап отырмын. Қызметтік куәлігіңіз жоқ қой, иә? Сіз не? Бар, бар мен. Жоқ қой. Ұмытып кеткенсіз ба, бірдеңесіз ба? Қызметтік форма одеждаңыз да дұрыс емес қой сіздің? Все. Ол мен формам одеждам дұрыс па, дұрыс емес пе, сізге, сіз гражданский бүйтіп. Қашып кетсін. Жоқ, жоқ, алсын. А, қай жерің дұрыс? Жүр, былай жүр. Қай жерің дұрыс форма? Артқа қараңыз ба? Майкыңыз бар ма? Артқа қарамаймын мен. Майкыңыз бар ма? Жоқ, мен сізге тағы да айтамын. Артқа қарамаймын мен сізге. Форма одеждада қарастырылған майк. Мен сізге мен бала емеспін, артқа қара, бүйтіп қара, мен показ мода емеспін. Көрсетіп отырсыз ғой енді, көрсетіп отырсыз ғой. Показ мода емес қой? Жоқ, көрсетіп отырсыз. Не көрсетіп отырсыз? Не? Қай жерің дұрыс емес, көрсетіп. Қай жерің дұрыс емес? Ал. Айтып отырсың ғой, қызметтік майкыңыз жоқ. Қандай майк киімегіңіз? Қандай майк? Артыңызда іш киіміңіз көрініп тұр даже. Полиция қызметкеріне лайық нәрсе ме сол? Болды ғой. Қалай сөйлейсің сен? А? Дейім, сен дейім. Сен дейім. Кімсің? Сен дейім. Қазақстан азаматымын. Қай жылғысың? Қазақстан азаматымын.
Сырымды үйтпей қош маған. Сен де үйтпей қой. Ты не провоцируй меня. Сен қой провоцируй. Ты не провоцируй. Кетіп баратсың ғой. А не деу керек? Бетіне сүйу керек пе сен? А ты не провоцируй меня. Я азаматтан бетіне. Я деп қатысу. Азаматтан бетіне сүйіп кетіп атсың ба не? Е, сен деп сөйлемеш, пацан. Сен деп сөйлемеш. Е, кім пацан? Сен пацан. Кім пацан? Сен пацан. Көрсетем саған пацанды. Я угрожаю, что ли мне? Угрожаю, да? Сотрудник управляющий при исполнении? При исполнении? Да, я при исполнении. Занды ма? Я занды, я... Кызмет көлін көрсетпей, занды болса. Я, сен деп сөйлеме. Сен деп маған сөйлеме. Түріңді ұрғызай қойшы. Ачо, заң... Ачо, ачо деп дұрыстап сөйле, или қазақша, или орысша, түсіндің ба, пацан? Қай жерде көрсетпей, пацан өзің. Пацансың сен. Мен саған айтам, пацансың сен. Болды, баласың пацан болса болды. Не дейсің? Міне, біздің жаңа Қазақстанның полиция қызметкерлері міне, пацан дейді. Иә. Я айттым ба? Азамат уәжімге келген кезде пацан деп жазады. Сен уәжімде жоқ қой. Не орысша, не қазақша сөйлей алмайсың. Жаңа қазақша. А қай жерде көрсетілген? Не орысша, не қазақша сөйлей алмайсың. Қай жерде көрсетілген? А? Қай жерде көрсетілген? Сен қай конституциясын істеп жатсың сен? Қазақстан Республикасы конституциясымен. Қай жылы ол қабылдан, білесің ба? Білемін. Қай жылы? Мен айтуға міндеттімін ба? Айтсайшы енді. А? 91 жылы. Қара, пацан дейді. Пацан. Қара, полиция қызметкері, жаңа Қазақстан. Кімді боқтап атсыз? Форма кисем болды, бәрі болады деп ойлайсыз ба не сіз? Кімді боқтап атсыз? Қош, қош, қош. Не үшін боқтап атсыз? Қош. Ондай еркек деп жатпайды. Шешпейін деп кетіп баратсыз ба сіз? Ұят болады, жігіттер, ұят болады. Сіздікі ұят емес па не? Қызметіңіз, құзыретіңіз асырап пайдаланып отырсыз. Қазақстан Республикасының азаматын. Қарапайым халық заңды білуге міндетті ма? Тек қана өзіне қатысты заңдарын білуге міндетті деп ойлаймын. Например, бұл жерде айтып жатыр ғой. Полиция қызметкері әкімшілік бұзушылық кодексіне реагировать етпесе, тонировкалы машинада келіп отырса, оның тонировка екенін ескертіп, айтып, тоқтатып, хаттама толтырып бермесе полицейлер шақырып та, жол патруль полиция қызметкерлерін шақырып, хаттама толтырып бермесе. Сөйтіп алып, біреуден келіп, конституцияны талап етсе, ал енді ол конституцияны білмей қалса, ой, пацан, шешеңді боқтап кетсе бола ма? Сіздер қалай ойлайсыздар? Мынау жесткий емес па? Кәне, сіздер білесіздер ма заңды? Қандай заңды білесіздер? Жазыңыздар комментарийге. Конституцияны білесіздер ма? Ол жерде сіздің азаматтық құқығыңызға қатысты қандай баптарды білесіздер? Жазыңыздар комментарий қалдырыңыздар. Кел, бауым. İlk
Ауа. Ау. А, бар. А, бар, білмеймін, бар шығар. Ой, болмайтын нәрсе істемеш, жаңағы не істедің?